Бақшасында екүрістіп алма ағашын отырғызған Сәрсеновтер әулеті күзгі жиын-терім уақытында міндетті түрде мұқтаж отбасыларға осындай алмаларды тегін таратады екен. Қымбатты көрермен, біздің отбасы бағдарламасының екінші шығарылымы және біздер Атырау облысы Махамбет ауданында тұратын дәл осы әулетке қонақ болып келіп қалдық. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Бағдарламаның кезекті шығарылымын көрермен назарына ұсыну үшін түсірілім тобымен ажары айшықты. Келбеті келісті, ғимараттары айрықша сәулетті, тыныс тіршілігі қалыпты. Бүгінде облысымыздағы өзіндік алар орны бар Махамбет ауданына табан тіредік. Жолда біз баратын шаңырақтың алма бағы алыстан көрінді. Бұл менің отбасым, бұл мына жерде отырған жан жарым, өзім кенішегім, Мейіргүл деген, одан кейінгі Абдурахман деген ұлым, Абдулла дейтін ұлым, Әли Мұхамбет дейтін ұлым, Асылдулла дейтін ұлым, Аятулла деген ұлым, Әбдінұр деген ұлым. Енді бұл менің бриллиант қызым Амира, өзі біреу алты ұлдан кейін. Оу жаным. Атадан мал қалғанша тал қалсын. Бұл Сәрсеновтер әулетінің ұстанымы. Әке үлгі, бала ұрпақ, табиғат өмір. Бүгінде 6 ұл, 1 қыз тәрбиелеп отырған Сәрсеновтер отбасының басын біріктіретін осы бақша деп айтуға болады. Ал балаларына бағыт-бағдар беріп, үнемі жол сілтеуші болған Асқар Тәуекенің бұл әулетте орны ерекше. 6 ұлым бар, 1 қызым бар. Балаларымды осы еңбекке баулып отырмын. Осы үйдегі шаңырағымдағы жеміс ағашы болсын, бағым болсын, алма бағындағы солардың еңбегі өте зор. Осы манағы егу, оны баптау, дәрумендер құю, қию, манағы жерін аудару, бәрін осы ұлдарым істеп жатыр. Қазір мысалы талдың бәрін бұтағына қарап айырып біледі. Қазір прививка жасауды үйретіп отырмын, кесуін үйретіп отырмын. Меңгерді. Балдарым бір сабаққа жақсы. Тәрбиелі, үлкен 17-ден 18-ге толады. Оның манағы спортқа да ынтасы бар, оқуға да ынтасы бар. Олдарым бәрі жақсы тәрбиелі, салмақты, өтірік айтпайды, артық мінез құлқы жоқ. Оның манағы ректорлер де айтып отыр. Одан қалды манағы мұғалімдер, директор де айтып отыр. Жақсы екен, мана балдарын тәртіп екен, кураторлар да айтып отыр, мақтап. Ең жақынына енді бәрі жақсы көремін ғой, бірақ өзі бір жанына жақын бала болады, ол манағы Абдулла мен Әли Мұхаммед дейтін ұлым екеуі. Әке баланың тірегі, әке отбасының асыраушысы. Әкенің мінез құлқы, өзгелермен қарым қатынасы, өнер білімі, бала үшін үлгі өнеге алатын, оған қарап өсетін санасы. Иә, бала мен әке ынтымағы болмаған жерде әке жылуы сезілмейді. Сондықтан ер бала әкесімен сырлас, жолдас, дос. Ол бала әркез бір іс бастау үшін әуелі әкесімен сырласады. Менің атанам өзі мұнайшылар отбасынан шыққанын, әкеміз сол Қошқар дейтін жерде начальник участок болды да, анамыз бала бақшада завқоз болған. Бірақ та екеуі жатқан жері жайлы болсын, жан жәннатта болсын. Манағы огород егу, тал, гүл соған жақын болды. Градка салып, егіп, тұқым салып, суарып, арамшоқ жылып сол кішкентайымда сол табандылықпен ата-анама көмектесіп, әкемен анама содан алған тәжірибем менің. Мен оқыған жоқпын, мен практически сол жасаған адаммын. Ұл баланың бойындағы көп қасиет әкенің ықпал арқылы қалыптасады. Әкесі баласын жанына ерте жүріп, өзіне көмекші ету арқылы көп шаруаға бейімдеуі керек. Балаңды аясаң, аяма деп әзілдеген Қайрат Сәрсенов балаларын ерте жастан еңбекке баулыған. Алғашында күннің ыстығында қолына күрек ұстап, бақшаны баптау қиынға түссе, қазір көздері өсірген мына табиғаттың сыйына тамсана қарайды. Балаларға мен айтам ғой, қыдырыңдар, қыдыртайын деп, олар бірден әке, біз демалысымызда сізге көмектесейік, үйдің талдары бар, алма бағым бар, сонда атсалысады.
енді күн ыссы баяқта білесің ғой, екі-үш күн сайын суарып тұрасың. Оның ішінде тағы да сей жұмыстары бар. Ол енді қадырып нетпейді де, осы сентябрьге жақындағанда, август аяқтарында қыдыртып келді мен Ақтөбе қаласына алып барып. Бүгінде бұл әулетте атқамінер 6 ұл тәрбиеленіп келе жатса, олар әр саланың тізгінін ұстар болашақ май талман. Бұл шаңырақта компьютердің тілін меңгерген бағдарламашы да, адамның жүрегіне асқазан арқылы жол табатын аспаз да, әлемдік деңгейдегі ағылшын тілін меңгерген аудармашы да табылады. Ал 6 ұлдан кейін ең кішкентай қызы әкесінің алтыны көзайымы. Иә, ол қызым деп мен бриллиант деп айтам. Менің бриллиантым. Иә. Өзі біреу ғой, ыстық болады. Маған жақын, еркелейді. Оның қыздың қылығы мен дейді ғой, қыз бөлек болады екен бала қарағанда. Қызым жақсы көремін мен. Манағы айтудым кетіп ғой, манағы. Екі ұлдың ішінде мына қызымды, Аминаны жақсы көремін мен. Әулеттің ұлдары анасын қатты сыйлайды. Баласы үшін қуанышы мен тыныштығын, денсаулығы мен әдемілігін қашанда құрбан етуге дайын абзал жан ана десек, бұл ретте жұбайының даналығына жолдасы дән риза. Ақтау қаласына қонаққа баратқан пойызбен, атырмаңшылақ пойызы ғой, сол пласкарте вагонда таныстық. Жолдасым тәрбиелі, салмақты, қалай айтсам болады, ақылды келіншек. Сабырлы өте. Қайрат мырза мен тілдескенде балалары туралы айтып берген, тіпті ортаншы ұлының жоғарыда атап кеткен аспаздық қабілетінде тамсана әңгімеледі. Мана бір сөзді айтқан нәрсесін істейді, және де мақсат қояды, соны істейді, орындайды. Бір маған тартқан жері. Қайтпайды. Бастағансын, соңына дейін бітіреді. Атам мазақ айтады ғой, әкеге қарап ұл өседі, шешеге қарап қыз өседі дейді. Енді балаға біз тәрбие емес, өзіміз дұрыс болуымыз керек. Өзімізге қарап, әкеге қарап ұл өседі. Сондықтан да өзіміз ісімізбен көрсете білуіміз керек. Шыншылдығымызбен, манағы өтірік айтпа, қарапайым нәрсе, біреудің затын алма, ұят болады деген сөздер болу керек. Оны көріп өскен бала ертең тәрбиелі, жақсы бала өседі. Ер бала тәрбиесінде барынша енді салмақтылық қой. Салмақтылық болып, сосын өтірік айтпау, сосын манағы шаруаға бекем болса, ата-анасын сыйласа, міне менің сол өзімнің ойым, ата-анасына құрмет жасаған бала одан үлкен. Сосын сабақта болады, сабағында жақсы оқу керек, баланың қажеттілігімен қамту керек. Мысалы енді ол ұлдарым айтады, ертең өскенде біз әкесіз сияқты болғымыз келеді дейді. Сіз адал еңбегіңізбен, маңдай теріңізбен біз асырапатсыз дейді, біз де солай сізді асыраймыз дейді. И балдарымызға солай, сіз қалай тәрбие берсеңіз, біздер солай тәрбие береміз дейді балдарымызға. Дәл қазір менің жанымда Сәрсеновтер әулетінің екінші ұлы Абдуллах. Абдуллах, маған сені әкең асты өте дәмді дайындайды деді, сол рас па? Рас. Бізге қазір қандай тағам дайындап көрсете аласың? Қазір мен раго деген тамақ істейін деп жатырмын, Франция елінен шыққан. Енді шеп кеттік, бастайық, иә? Айтшы, жалпы бұл сенің мамандығың ба сонда? Иә, бұл менің мамандығым. Қазір колледжде оқимын, екінші курс. Дәл осы аспаз мамандығымен, иә? Ендеше бастайық кеттік. Біздер қажетті тағамдарымызды дайындап алдық, иә, алдымен. Алдымен жуаны тураймыз, кубик қылып. Айтып берші, үйде енді үлкендерден өзің, иә? Жалпы қыз бала болмағандықтан үнемі анаңа көмектесетін шығарсың. Анама көмектесем, анам әкем бір жаққа кеткенде інілеріме, бауырларыма тамақ пісіріп беремін. Солай көмектесіп, анам бар кезде де көмектесіп оған қолғанат болып. Яғни аспаз саласына оқуға түсем деген ой қайдан келді? Жалпы бұл үйде үйренген тәжірибеден болған ой ма? Негізі мектеп оқу жүргенде мен 5-6 класстарда қызығушылық болған, аспаз мамандығы болған, содан қазір оқып жатырмын. Ең жақсы көретін тамағың қандай? Отбасың жақсы көретін тамақ қандай? Палау. Палау. Палауды өте жақсы дайындайсың, иә? Жалпы отбасың саған дәл осы тағам дайындаған кезде қандай баға береді?
өте күшті бағалар береді, оларға ұнайды. Өте дәмді деп айта ма? Өте дәмді деп айтады. Інілерің жаңа айтты, я, палауы күшті шығады деп, палауы өте дәмді болады деп. Сол рас па? Рас. Өте дәмді шығады палау. Яғни сен дәл қазір осы өзің жақсы көретін саланы жетілдіріп жатырсың, я? Да, солай. Ендеше қымбатты көрермен, Абдуллах дәл қазір бізге Францияның ең дәмді тамағын дайындап көрсететін болады. Әкеміздің қасында көмектесіп жүрміз. Алма егіп, суарып және талдарды егіп, 8 түрінен. Өзімдей балдарды еңбекке алуға шақырам. Және де бізге ешкім сенбеді, алма шығады деп. Бірақ қазір ет жемісін жеп жатырмыз. Қайырымдылық қорына біз ала берсе береміз. Және де одан да көп алма егеміз. Жер қатты жер, кезінде жидей қара талшық баған, соны осы отбасымыз бен қамқорымызға алып, баптап, арам шөбін жолып, дәрумендер қойып, сол күткенің арқасында мен осында жетістікке жетіп отырық. Енді осы аудан тұрғындарын осындай тал егіп, ауданымызды көгалдандырып, неге десең, Атырау аймағы жан жақтан завод салынып жатыр, ауаның тазаруына бір септігін тигізейік, аудан халқын осы тал егіп, ауданымызды көгалдандыруға шақырамын. Әрқашан көршімен тату болуды көздейді. Қазақ көршіні құдай қосады дейді. Адам күні адаммен демекші, күнделікті өмірде әркім ақ көршісін қажетсінеді. Өйткені, бір іс туа қалса қиналғанда, бір қажет нәрсе болғанда ең алдымен көршісінен көмек сұрайды. Басқа іс түссе, қысылтаяңда, алыс берісте, көмек пен жәрдем, қуаныш пен қайғыда, тіпті атқан таң мен батқан кештегі бірінші куәгер бұл көрші. Әрбір әулет туралы ең жақсы білетін бұл көршілер, сондықтан да біз қазір Қайрат ағаның көршілеріне келіп қалдық. Сәлеметсіздер ме? Сәлемет біз. Рахмет қарындасым менде. Бұл Қайрат жөнінде айтсақ, Қайрат өте еңбек қор жігіт, өзі еңбегімен елге, осы ауылға, ауданға көрініп жүр, жақсы біледі ауданның бәрі. Осы айналаның бәрін көгалдырған Қайраттың еңбегі, балдары да тәрбиелі, өте мәдениетті және сәлемет зу. Дұрыс тәрбиелеген балдарды. Ризамыз Қайратқа.
Енді Қайрат ағаны біздер еңбек адамы ретінде білеміз, иә? Әр маусым сайын оның бақшасында әртүрлі жемшідектер пісіп тұрады. Және ауыз тиесіздер ме? Ауыз тиеміз. Қайрат өзі әкеліп береді бізге көрші деп. Ризамыз Қайратқа. Көршілікқа. Көршілікқа мен. Бағасын бір алдымен сіздер бересіздер, иә? Иә, Қайратқа ризамыз. Өзінің таза еңбегімен көрініп жүр ғой Қайрат осы жерге. Еңбегіменен. Оған ешкімнің несі жоқ. Балдар дұрыс тәрбиелеп, осы еңбекке тәрбиелеп көрініп жүр ғой. Халыққа үлгі ғой бұл. Кейінгі жаңа балдарға, кейінгі адамдарға деп ойлаймыз енді. Көріп ол көрші 2014-те келді осы жерге. Төлеген дейтін азамат, жақсы араласып кеттік, жақсы көршіміз. Манағы Мәдина дейтін жеңгеміз бар. Осы жылқысы, осы мына қыры бар Мойнақта. Сол осы төрт түлік малдың иесі. Енді жақсы қарым-қатынасымыз, келіп тұрамыз, араласып тұрамыз. Әкеміздің қасында талдарды егіп, суарып жүрміз. Өзіміздей балаларды еңбек етуге шақырамын. Бастапқыда бізге ешкім сенбебет, бірақ қазір табан ек маңдай теріміздің арқасында еңбегіміздің жемісін жеп отырмыз. Алдағы уақытта қайырымдылық қорларына жемістерді жібереміз деген ұлдары өскенде әкелері секілді жомартшан болуды көздейді. Екі маңында көшіп келгенде бұл жерде алабұта деген арым шөп болды. Биік. Келіп 82 түп тал ектім. Жер қатты, қаздырмады. Содан осы бір 16 түпті шықты, 16 түйір қалған өлді. Бірақ та мен ол немді еңбегімді зая кетірмей келесі жылы тағы ектім. Осы 3 жыл көлемінде шарбағымды бақ қылдым мен еңбекпен. Ең бірінші еккен талдарым мына алма сортынан ектім. Алморт, черешня, вишня, слива, алша, абрикос, осындай жеміс талдарын ектім мен. Мен 2016-та осы Махамбеттен сол кезде әкім болған Али Мұхаммед Құттымұратұлы деген азамат әкім болды. Ол енді біраз ғана тұрды. Сол азамат жігіттің қолдауымен осы жерден алма бағын алып берген. Қазір өзімнің отбасымыз бен қамқорымыз қалғанбыз. Сол 2016-да сол жерге мен алма ектім. 6 сортынан. Сонда егіп жатқанда адамдар тарапынан сенбестік болды. Мынадай жерге қара тал шықпаған, жидек тал шықпаған жерге адам алма тал неге ме? Бұл не деген деген сияқты сондай болды. Қаңғу сөздер. Сол табандылықпен өзімнің еңбегіме, өзімнің қайратыма бірінші алайын сеніп, сол 99 маңдай терінің арқасында мен шығардым. Сол кездегі манағы айтқан азамат жігіттер күлген, сенбеген болды манағы. Солардың өздері шыққаннан кейін көріп, артынан кешірім сұрап кетті. Қайреке, сізді білмеппіз, біз мына қаңқу сөз беріппіз, сіз істің адам екенсіз, көрдік, нәтиже бар, сіз бізді кешіріп қойыңыз деп сондай өздерінің кешірім сұрап кетті. Кейіпкеріміздің ауласында алма, алмұрт, өрік, шабдалы, шие, алша, тіпті алмұрт ағашы да жайқалып өсіп тұр. Әкесінің тынымсыз еңбегін көріп өскен балалары да қазір бұл іске бел шеше кіріскен. Жер қопару, тал егу, арам шөбін жылу секілді жұмыстарға барлық отбасы мүшелері атсалысады. Күзгі жиын терім уақытында жиналған өнімді мұқтаж отбасыларға таратып беруді де әдетке айналдырған. Ол енді әрбір жемістері мысалы 2-3 жылдан кейін береді. Мен тым бастан жыл сайын неге бердім талды. Енді мына жерден бір түп тал қажу үшін маңдай тер, оны осы жерде тұрған тұрғындар да біледі. Өте қатты тұрған жер. Алма бақтында тұрған жер цемент. Ол манағы шыққаннан кейін, өнімін көргеннен кейін сондай бір адамдардан, осы тұрғындардан мына қатты сондай цемент жерге алма талын шығарған Қайрат деген атаққа ие болдым мен. Қатты жерге. Халық сенбеді, ел сенбеді, бәрін айтпаймын, енді көпке топырақ шашпаймыз, бірақ та көбі шығара алмайды деген өтті болды. Бірақ со тамандылыққа балдарым, бірінші алла осы балдарым көмектесіп, ол мезгіл үлкен балам 10 жаста болатын, өзім жаңғыз өзіме күш түсті.
көмектескен жігіттер де болды, өзім жолдас жігіттерім келіп, суару мәселесінде қиын болды мысалы. Түнге қарата суарамыз, шелекте суаратын болдық, канистерлеп тасып жүрдім үйден. Бірақ сол маңдай теріммен өлтірмей сол бақытты қазір шығарттым, шықты қазір алан қалды. Қайрат Сәрсенов осыдан 10 жыл бұрын Мақат ауданынан көшіп келіп, ауылды көгалдандыруды, жеміс ағаштарын отырғызуды қолға алды. Алдымен ауласына 80 түп жеміс ағашын отырғызған оған сенбестікпен миығынан күліп қарағандар болды. Себебі орналасқан жерінің топырағы сазды, өте қатты еді. Бірақ табандылығы мен еңбекқорлығының арқасында 8 түрлі жеміс ағашын шығарып, бүгінгі күні бейнетінің зейнетін көріп отырған жайы бар. Мен осы Бақытжан дейтін әкім болды, селский әкім. Сол кісі барда осы мына тас көпір дейтін жерден бір шағын бір 12 сотық па, 10 сотық па екен жер берді, алдым. Манағыдай агрот салу, тал бақ салу деген сияқты. Бірақ та енді қазақ айтады ғой, кедейде қайрат бар, қаражат жоқ дейді. Қаражат мәселесіне байланысты енді өзім көп балалы болғасын, манағы дер кезінде салынмадым да, манағы үйі бар, айналасын қоршалмадым, бірақ не материалдар жинап қойған болатынмын. Соны сен уақытында іштен көтермедің, іске баспадың деп, соны жерді қайтадан тартып алды үкіметке қарай. Ал 2017 жылы жергілікті биліктің қолдауымен аудан орталығынан жер алып, алма бағын ашты. Оған Әли Мұхаммед алма бағы деп ұлдарының бірінің есімін берді. Қазіргі таңда кенже ұлдары да әкелеріне қолғабыс етуге жарап қалған. Біз барған уақытта да кішкентай балалары шөп жылып, жер қопарып жатыр. Бұрын манағы зеленый кольцо деп келеді, тал егілген, қара тал, жидек талдар егілген, оның бәрі өліп қалған. Өліп қалған, соны мен манағы трактормен алып, өзім бас аяғында жүріп, суырып, тамырымен жұлып, тегістеп, орнын бәрін сосын 200 түп алма бағын сол жерде, 200 түп алма талын екті мен сол жерде. Енді жердің құнарлығы қарапайым жапырақтан да аудар жіберіп, таза шерінді болады былай қарағанда. Сосын енді қазіргі зырабин деген бар қолданып атқан, манағы ішінде дәрумендерге бай, соларды саласын, гуми деген бар, гумат деген бар салып атқан, сол уақытта салып жүрдім мен. Жеміс өсіру шаруашылығында алма сортының ерекше маңыз бар. Сондықтан бау ағаштарын еккенде ең әуелі сорттарды дұрыстап таңдап алуға ерекше назар аударуға жетікен. Мәселен, Қайрат Сәрсенов бүгінде алманың төрт түрін өсіріп жатқанын айтады. Ал Қайрат аға айтыңызшы, бұл алмұрттың қандай түрі, өзінің бір екі түрі болады дедіңіз, ә, мана? Бұл дюшес дейтін сорты, бұл октябрьдің 15-лерінде пісетін бұйырды. Түсі қандай болу керек негізі бұл алмұрттың? Алмұрттар әртүрлі болады, бұл манағы прививка салған кейбір дүшес болады, көк күмбек болады, қатты болады, ірі болады. Мына уақ болған менде мына прививка салған, мына лесная красавица сияқты сыртына қарағанда, бірақ бұл сақтауға тиімді, қыстай декабрь январьда сақтап жеуге болатын өнет жемістер болар. Ал жалпы бұл алмұрттың түрін қалай өсірдіңіз? Будандастыру арқылы ма, әлде тал арқылы егіп па? Бұны бірінші талдың өзін егеміз, тал шыққаннан кейін 2 жылдықтан кейін бұны басқа бір жемістің сортына келіп салып, будандастырып шығарамыз. Бұл профессор Мичуриннің несі практикасын алған. Махамбеттік бағбан бақ өнімін отбасы игілігіне айналдырып, табиғат берген сыйының қадірін ұғынуды балаларына айтып, ұрпақтарына ұлықтауды мақсат етіп отыр. Өкінішке орай мына су тасқын уақытында енді дайындық шаралары өте қарқынды болмаған, линиялар тесік болған, мына мердігерлер жыртып кеткен, сындырып кеткен трубаларды 2 айдай су болмады. Мен өзім тал ектім, жақсы сорттан ектім, бірақ та өкінішке орай бөшкелеп тасыдым машинамен, канистерлеп тасыдым, бірақ бәрін түгел алып қала алмадым енді, өлгендер болды ішінде. Көзбе көз өлтірдім талды, неге десең обал, иә, су бере алмады, су уақытында бере алмады. Алма ағашын мысалы биыл еккен алма ағаш болатын болса көшет, оны арасына 4-5 күн салып суғара бересіз. Күннің райына қарай ыссы болып жатса, 3 күнде суғара бересіз мысалы. Ал егер де үлкен көшет болатын болса, оны гүлі түскеннен кейін суарған абзал болады. Гүлдеп тұрғанда төптеп те керек жоқ, суарып та керек жоқ. Хабарымыздың бүгінгі саны Сәрсеновтер әулетіне арналды. Әлемнің әміршісі еңбек. Тек еңбекпен ғана жеміс өнбек, тек еңбек қана бар қиындықты жеңеді. Маңдай терімен нанын тауып, адал еңбегінің арқасында көпшіліктің ризашылығына бөленіп жүрген Қайрат ағамыздың бағына тамсанбауға болмайды. Ол біздің отбасы.